Қайырлы күн, қазақ елі! Бүгін бізде Ұлбосын ханым Шойбекова өзінің кезекті баспанасына қол жеткізіп жатыр. Мынау бізде сатушы. Есіміңіз кім, таныстырып жіберсеңіз? Азамат. Сіздің ол баспанаңызды Рой кооперативі арқылы біз үлескерімізге сатып алып бердік, иә? Ақшаңыз уақытылы түсті, ешқандай мәселе туындаған жоқ, иә? Жоқ. Ризасыз ғой, иә? Рахмет сізге сенім білдіргеніңіз үшін. Біздің салымшымыз Шойбекова Ұлбосын ханым өзінің ұлы Шойбеков Мардан мырзаға баспана алып беріп жатыр. Ұлбосын ханым. Саламатсыздар ма, құрметті қазақстандықтар! Мына Рой компаниясы кооперативіне салымшы болып тіркелдім. Міне, Аллаға шүкір, айтқан уақыттарында үйімді алып жатырмын ұлыма 18 миллионға. Рой кооперативіне, Арген мырзаға, барлықтарыңызға көп көп рахмет. Алла нұр жаусын. Рахмет сізге де, баспанаңыз құтты болсын! Рахмет.